Хорошо. Раз, два. Кайрылуу күн, құрметті әріптестер. Алматы қаласының өңірлік коммуникациялар қызметі өз жұмысын бастайды. Пресс-центр региональной службы коммуникации города Алматы начинает свою работу. Бүгінгі баспасөз конференциясында қыс маусымындағы Алматы қаласының су айдындарында қауіпсіздікті қамтамасыз ету туралы сөз қозғайтын боламыз. Біздің кезекті спикерлерімізбен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Юсупов Ануар Аскарбекұлы, төтенше жағдай департаментінің азаматтық қорғаныс басқармасының бастығы. Султанов Есбол Мирасұлы, Алматы қаласы төтенше жағдай департаментінің азаматтық қорғаныс басқармасының аға офицері, азаматтық қорғау капитаны. Пак Вадим Анатольев, республикалық жедел құтқару жасағының бас құтқарушысы. Балтабай Әділхан, республикалық жедел құтқару жасағының бас құтқарушысы. Және де Надырбеков Досым Әділбекұлы, Алматы қалалық құтқару қызметінің құтқарушысы. Қош келіпсіздер. Сөз кезегі өзіңізде, Ануар Аскарбекұлы. Рахмет. Уважаемые жители и гости города Алматы, на территории города Алматы имеются водоемы, представляющие угрозу в зимний период. Например, в Тусимском районе это у нас 4 водоема, в Джицуйском районе 1 водоем имеется, в Медеевском 2 и в Алатауском 1. В настоящее время в городе Алматы температура воздуха составляет 2-4 градуса тепла. Как правило, при такой температуре меняется структура льда. Он становится непрочным. Согласно прогнозам, на ближайшей неделе температура воздуха достигнет от 6 до 12 градусов тепла. На сегодняшний день лед составляет на территории города в водоемах до 10 сантиметров, что означает, он опасен для перехода. Стоит отметить соблюдение простейших правил безопасности на льду, которые могут сберечь от несчастных случаев. По правилам, безопасным пребыванием на льду является соответствие толщина льда прилегаемой нагрузки. При этом безопасная толщина льда составляет для одного человека не менее 15 сантиметров. Для организации массовых мероприятий она составляет не менее 25 сантиметров. В целях недопущения чрезвычайной ситуации, связанных с гибелью людей на водоемах в зимний период, установлены 38 запрещающих и предупреждающих знаков «Осторожно, тонкий лед», «Переход по льду запрещен». За истекший осенне-зимний период департаментом ПЧС совместно с департаментом полиции, республиканским оперативно-спасательным отрядом было проведено более 300 рейдов, в результате чего гибель не допущена. В целях всестороннего охвата населения, доведения основных правил безопасности на водоемах в зимний период, на объектах образования города, здравоохранения, объектах с массовым пребыванием людей, а также на всех смарт-бордах города, которые расположены вдоль магистралях, транслируется видеоролик «Осторожно, тонкий лед». На ежедневной основе 2 раза в день на телеканале Алматы ТВ транслируется видеоролик на тему правила безопасности на водоемах в зимний период. А также на радиоканалах Русское радио Азия, Европа плюс и Народное радио проводится радиовещание, аудиозаписи с тематикой «Осторожно, тонкий лед». В период с 1 по 20 декабря департаментом ПЧС совместно с управлением образования во всех общеобразовательных школ города проведена широкомасштабная акция безопасности, по безопасности «Осторожно, тонкий лед». В рамках акции во всех школах проведены конкурсы рисунков, эссе, классные часы, тематические линейки, работы по размещению профилактических материалов. Вместе с тем, с управлением образования города проводятся интерактивные уроки, направленные на предупреждение чрезвычайных ситуаций зимнего периода, а также действия по оказанию первой медицинской помощи при обморожении. Уважаемые жители и гости города,
гости южной столицы. Во избежание несчастных случаев на водоемах в зимний период Департамент по чрезвычайным ситуациям города Алматы рекомендует запомнить основные правила безопасности в зимний период. Не выходить на лед в одиночку. Не проверяйте прочность льда ногой. Если под вами затрещал лед и появились трещины, не пугайтесь и не бегите от опасности. Плавно ложитесь на лед и перекатывайтесь в безопасное место. Если попали в полынью, не поддавайтесь панике. Наползайте на лед с широко расставленными руками. При спасении действуйте быстро, решительно, но предельно осторожно. Подавайте спасательный предмет с расстояния 3-4 метра. Будьте осторожны на водоемах в зимний период. Рахмет. Спасибо вам за представленную информацию. Далее мы переходим к сессии вопрос-ответ. Құрметті әріптестер, енді біз сұрақ-жауап бөліміне өтетін боламыз. Первой на нашу конференцию аккредитовала журналист газеты «Вечерняя Алмата» Эрке Мырзагалиевна. Вам слово. Добрый день. У меня несколько вопросов. Кто чаще всего попадает в происшествия на воде зимой? И вообще в целом много ли происшествий в Алматы случается? Спасибо за вопрос. Чаще всего попадают люди, которые не соблюдают вот эти основные правила на водоемах в зимний период. Как я уже сказал, на всех водоемах города, опасных таких, потенциально опасных, они 7, установлены запрещающие и предупреждающие знаки. Их нельзя игнорировать. На них написано «Осторожно, тонкий лед» или «Переход по льду запрещен». Вот такая категория, которая не соблюдает, они больше всего попадают в такие ситуации. Кроме того, на сегодняшний день у нас идет потепление, температурный фон повышается, поэтому сейчас ни в коем случае нельзя выходить на лед, так как толщина льда составляет до 10 сантиметров. Спасибо. Следующий вопрос. И скажите, пожалуйста, вот на водоемах, да, одни занимаются рыбалкой, другие катаются на воздушных подушках. Насколько безопасный данный вид отдыха? Спасибо за вопрос. Это очень хороший и актуальный вопрос на сегодняшний день. У нас есть в городе, имеется на территории города Аэропортовское озеро, где у нас происходит прокат тюбингов, вот этих баллонов. Вообще, если посмотреть, таких мест, разрешенных на территории города, нет. Там запрещенное место, однако вот эти случаи происходят. Они и в том году происходили. У нас на данном озере 24 часа дежурит спасатели Республиканского оперативного спасательного отряда. Вместе с тем проводим рейды мы на ежедневной основе. Население, их предупреждаешь, объясняешь, все поняли, но вместе с тем обратно на следующий день выходят подростки, которые учатся в школе на выходные дни, и получается, нарушая вот эти правила основные, они катаются по льду. Это от нас убедительная просьба ко всем родителям города Алматы, чтобы присматривали за детьми и не отпускали их ни в коем случае одних на данные водоемы. Спасибо. Спасибо за вопрос, Агырке. Келесі сөз кезегі Алматы Ақшамның журналисті Айнабай Мәдиге беріледі. Армысыздар. Менің бірінші сауалым. Егер біз бәрібір жолаушымыз ғой, мысалға су қоймасындағы мұз арқылы өтуге бекінген жағдайда жолаушы қандай қауіпсіздік ережесін есте сақтауы тиіс, нені қаперге алу қажет деген сауал. Сұрағыңызға рахмет, өте жақсы сұрақ. Ең бірінші және қарапайым ереже ол қажетсіз ешқашан мұзға шығуға болмайды. Егер сіз тәуекелге бел буып өздеріңіз шықсаңыздар, онда қарапайым ережем жаңа Ануар Асқарұлы айтып кеткендей, мұздың қалыңдығы 15 сантиметр болу керек. Және де мұздың түсі біраз жасылдау болып келеді. Сонымен қатар мұздың үстінде қар жатса, ондай жермен өтуге тыйым салынады, өйткені қардың астында мұздың қалыңдығы неше сантиметр екенін ешкім білмейді. Және де полынь дейді ғой, жусан, сондай түсті мұздан өтуге тыйым салынады. Рахмет. Мынау жаздағыдай емес, қыс кезінде мұз астында түсіп кеткен адамның
ілуде біреуі ғана құтқарылады, осы шыны керек. Ал енді мұз астына түсіп кеткен жағдай көрген адам оны құтқармаққа ұмтылған. Адамгершілік парызы, азаматтық борышы ғой мысалға. Сол құтқаруға ұмтылмақ адамның бастапқы алғашқы қадамы қандай болу қажет? Нені ескеру керек? Жалпы мына сіздің осы өңірдегі мына қыс кезінде мұз астына кеткен деректер бар ма, құтқарып алған? Сонда айта кетсеңіз. Сұрағыңызға рахмет. Иә, осы біздің Алматы қаласының төтенше жағдай департаменті суға шомылу маусымы кезінде және күзгі қысқы кезеңде де адамның өмірін құтқару жайлы және де суға кетіп қалмау жайлы профилактикалық іс-шаралар күнделікті өткізіледі. Егер де суға батып жатқан адамды көрген адам болса, ең бірінші құтқарушыларға 112 нөмірі арқылы хабарласу керек. Өйткені 112 нөміріне хабарласып құтқарушылар шақырған өзі суға батып жатқан адамға құтқару көмегін көрсетті деп сезіледі. Егер батылдық танытып өзіңіз құтқарғыңыз келсе, онда мұзға шыға бастаған кезде жатып барған жөн. Және де құтқаруға бара жатқан кезде сол суға батып жатқан адамға мен сені құтқаруға келе жатырмын деген белгілер таныту керек. Үйтіп суға батып жатқан адамды біраз паника дейді, паникадан аман алып қаласыздар. Және де 3-4 метр жақындаған кезде арқан немесе таяқша берген жөн. Өйткені қолды ешқашан беруге болмайды. Өйткені сіз жақындаған кезде мұздағы адамдардың салмағы 2 есе үлкейеді, сіз өзіңізді суға мұздың астына түсіп кету қаупі бар. Сондықтан да қолды ешқашан бермей, сол жаңа айтып кеткендей 3-4 метр жақындағанда арқан немесе таяқша берген жөн. Рахмет. Көп рахмет. Журналист портала «Мой город» Инна Бугаева направила уточняющий вопрос. Можете сказать, где разрешено безопасно кататься на тюбинках? Спасибо за вопрос. Я вот до этого проговорил. На сегодняшний день в городе официально разрешенных мест нету катания на тюбингах. Спасибо. Келесі сұрақ Алатау телеарнасының журналисті Марат Шолпанға ұсынылады. Здравствуйте, добрый день. Измеряли ли спасатели толщину льда на местных водоемах? Какая толщина льда считается безопасной? Спасибо. Слышно, да, слышно. Да, на сегодняшний день толщина льда у нас составляет до 10 сантиметров на водоемов. Но вместе с тем, из-за повышения, как ранее проговорил, вот повышение температурного фона, лед становится слабее, он становится опаснее. Спасибо. Спасибо за вопрос. Там был еще вопрос по какая допустимая от 15 сантиметров и выше считается переход по льду. Спасибо. Спасибо. Вопросы спасателям республиканского оперативного отряда. Мы знаем, что на вашем счету не одна, а десятки спасенных жизней. Вы извлекали людей из снежного плена, оказывали помощь утопающим. Можете вспомнить самые запоминающие случаи из практики? Спасибо за вопрос. Да, конечно, у наших сотрудников огромнейший опыт по спасению людей из таких ситуаций. Хотелось бы вспомнить одну ситуацию, которая произошла на Аэропортовском озере у нас. Люди хотели срезать путь, пытались пройти через озеро. Лед был тонкий, соответственно, не слушали рекомендаций спасателей, пытались пройти. После того, как наступили на лед, лед начал трескаться, но, к счастью, наши сотрудники вовремя успели предотвратить трагедию, то есть вовремя сделали так, чтобы люди вышли с опасной зоны, тем самым, как вот мы считаем, что удалось избежать трагедии и спасти людей, потому что очень у нас люди не слушаются. То есть, когда говоришь, что ходить запрещено, очень тонкий лед, все равно пытаются как-то пробежать, убежать, как бы это смешно не было. Но мы, зная о последствиях, как бы предвидя вперед, стараемся всячески это все предотвратить, устанавливаем на водоемах в зоне ответственности, соответственно,
таблички, тонкий лед, проход запрещен. К сожалению, граждане все равно ходят, игнорируют это все, но наши сотрудники 24 часа, 7 дней в неделю бдят, смотрят и стараются не допустить трагедии. Спасибо. Спасибо за ответ. Келесі сұрақ Алматы қаласының құтқару қызметінің құтқарушысына арналады. Айтып өтесіз бе, қысқы кезеңде Алматы қаласының аумағында қандай құтқару операцияларын жүзеге асырасыз? Жаңа жылды қалай қауіпсіз қарсы алуға болатындығы туралы ұсыныстар бере аласыз ба? Алматы қаласы құтқару қызметі, құтқарушы Надырбеков досым. Бізде енді Алматы қаласы құтқару қызметінің бүгінгі күнде жаңағы құтқару жасағы кезекшілік. Олар таулар аймақтарда Алматы қаласының бүткіл қала бойынша жаңағы биік ғимараттардан мұздың құлауы немесе басқа да тайғақ жолдардан адамдардың өте алмауы, жаңа әріптестеріміз айтып отқан мұз айдындарынан өте алмай қалған жағдайларда, батып кетіп жатқан жағдайларда 109 қызметіне, жаңағы Алматы қаласы құтқару қызметіне хабарласып, құтқарушылар шақыра алады. Бізде арнайы жасақ өз жаңағы жедел көлігі дайын, сонымен баруға күнделікті әр сәтте дайын. Ал енді мына таулы аймақтарда жаңағы көшкі түсу қаупі, елдердің жаңағы ескертпей рұқсатсыз тауға серуендеу, қыдыру, олардың қайтадан ауа райының қатты өзгеруінен қысқы именно кезеңде олардың қайтадан өз беттерімен түсе алмай қалу қаупі өте жоғары қазіргі деңгейде. Біз құтқару жасағының жаңағы 2 арнайы пункті осы Большой Алматинский озеро мен жаңа Тұйықсу шатқалында орналасқан. Олар тоже 24 сағат күнделікті кезекшілік жүргізіп жатыр. Рахмет. Рахмет. Следующее слово предоставляется журналисту Алматы ТВ. Здравствуйте, у меня вопрос к спасателям. Среди алматинцев много есть тех, кто практикует закаливание, моржевание. Были ли факты уже в этом году, когда люди окунались в горные реки с целью закаливания, и чем это чревато? Спасибо за вопрос. Зарегистрированных фактов не было. То есть там, где запрещено в зоне нашей ответственности, мы запрещаем купаться. А купание в неразрешенных местах чревато тем, что также человек может попасть под лед. Если это горная река, например, то человека может течением унести под лед, соответственно, с летальным исходом. Спасибо. Спасибо за вопрос. Құрметті әріптестер, осымен сұрақтарыңыз тәмам болса, біз жұмысымызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет. Дорогие коллеги, спасибо за участие в пресс-конференции. На этом мы завершаем прямой эфир.